Қазақ International Холдинг 2015 жылы 8 қаңтарда құрылды. Сол жылдан бері холдинг біршама табысқа жетіп, ТМД мемлекеттермен бірлесе жұмыс атқаруда. Холдингте кәсіби мамандар компанияның дамуына өз үлестерін қосуда. Мәдениетіміздің өркендеуіне қазақ зергер бағытының алатын орны ерекше. Ұлттық нақыштағы күміс әшекей бұйымдармен қатар алтынмен апталып, күміспен күптелген сувенирлерді жасап шығаруда. Сондай-ақ холдинг мыңдаған тұтынушының жеке кәсіпкерге айналуына өз септігін тигізуде. Компания заң, қаржы, интернет, білім бағытында оқыту және қайта оқыту курстары онлайн және офлайн режимде жүргізіледі. Холдингтің басты ерекшелігі — Қазақ туризм, Қазақстандағы жергілікті және аймақты туризмді дамыту. Қазақ туризм өзінің клиенттеріне ең жақсы, ең тиімді демалу шарттарын ұсынады. Холдинг жайлы толық ақпарат Қазақ медиа бағыты көрермен назарына ұсынады. Қазақ медиа кәсіпкерлер мен